Қарашай Шіркеш республикасына Белгород қаласынан, Белгород районынан 236 бала келген. Еркін халқ ауылының мәдениет үйінде капиталлық ремонт барады. Ноғай районында испытание аулам ход конем деп аталынған толы кинофильмнің съемкалары барады. Үйіңізге яқшылық, эфирде Ноғай бөлігі береміз соң хабарларды. Яңларда Қарашай Шіркеш республикасына Белгород қаласынан әм Белгород районынан 236 бала келген. Республикамыздың Тебердайым, Дамбай, Ярасы курортлы ерлерінде балалар екі матынша аяқлар. Оларға барыды яшарлық оңайлықлар түзілгенлер айтпа тиісілі тамақландыруды, қауіпсізлік тыншаюды әжетсізле екілер. Оннан басқа балаларға кереклі медициналық әм психологиялық ярдам етілінейік. Қарашай Шіркеш республикасының басшысы Рашид Темірезовтың беріктуінші, балаларда, юртым балаларда, юртымызда йоқлаудың игі сезімлері қалсын үшін деп бары амаллар етілінейік. Озған телеберулеріміздің бірісінде білдіргеніміз шәлгі заманда Ноғай районының Еркін халқ ауылының мәдениет үйінде капиталлық ремонт бардырылады. Асан Найманов ауылды йоқлап, құлықтың барысыман юық танысты. Маданият үйі қайсы юрттың да бетивары болады десек, яңылыс болмас. Еркін халқ ауылында маданият үйдің меканы ұзақтағы 1976 жылда құрылған. 50 жылға юық заманның бойында маданият үйінде көплеген байрамлар, пайдалы иінлер озғарылып келгенілер. Әлігі заманда ауылдың маданият үйінің меканын яңырту бойынша құлықлар белсенділікте барадылар. Құрылыс құлықларын Мегастрой организациясы ендіреді. Мы сейчас чиновые работы уже заканчиваем, практически приступаем к инженерным сетям. На следующей неделе уже планируем и уже отделочные работы уже потихоньку начинаем. Кровельные работы уже практически конструкцию подняли. Металл уже заказываем, полностью накрывать будем. В общем, все идет последовательно и согласно наших сроков согласованных. Конец ноября 2024 года, конец ноября. Середина мая, да, мы начали работы. Мы планируем по воле Всевышнего чуть раньше закончить. Постараемся, по крайней мере, чтобы не до конца довести это все. Құрылыс организациясының құлықшылары күнделік істерін ілгері түлгін графикпен келісті бардырады. Ауыл басшысының беркіткенше, әуелде меканның ішіндегі кабинеттер тар болғандар. Енді болса меканның ішінде еркіндік айлақта ашық сезіледі. Сөйтіп екі айдың ішінде меканның төбесін яңыртқанлар, ішіндегі бөлмелерді кеңейткенлер. Сөйле болса құрушылар, өз заманларымында санаспай, күннің ісілігіне де қарамай, құлықты жоғары белсенділікті бажарадылар. Дом культуры программаға кірген, ремонт етіледі. Биыл ноябрь айында құлмаға керек ремонт. Біздің дом культуры салынған 1976 жылда, сол 76 жылдан бері 48 жыл кеткен икон ремонт болған жоқ, биыл икон ремонт етіледі. Ішінде бар затлар шығарылған, іргелері қырылған, бар іргелер бұзып қайтармастан салынған, сонда икон ремонт етіледі. Аллах бұйыртса, ноябрь айына құлмаға керекті ремонтта. Ол бізде районда болсын, республикада болсын, мынадай ремонт еткенде ақша жоқ, сол үшін неден министерство культуры бас қалаға Москваға қағытларды жіберіп, сонан ремонтқа деп ақша алғандар, сонаға министерство культуриға беріп, солар ремонт етеді. 90 адамға біздің залымыз ару болады. Онадан көп тесіяқ, тек біраз тар болады, тұншық болады. 90 адамға ең ару келсе. Бұйылдың күзінде капиталық ремонт етімісілі құтылып, ауылдың маданият үйі яны өз есіклерін байрам амаламаларға ашып, бізді қуандырар деп сенеміз. Асан Найманов, Виктория Карпенко, соң хабарлар. Замансыз дүниядан тайған халықтың алалулы Анатолий Аксиев мына күнлерді 70 ясына толығады. Сосы сюжетпен біз оны тағы сіздің есіңізге түсіргіміз келеді. Ұста педагог, Қарашай Шіркеш республикасының білімлендіру әлімі министрінің орынбасары Анатолий Аксиевтің ялынлы юрегі соғуын тоқтатты.
икона врайлы, оқымыслы, терен білімлі Анатолий Захарович атын ұстайт тұрған. Сауя шауын бұ инсан педагогика әм үлмәске бағысылыған. Ставрополь қаласының үкімет педагогикалық институтын бітіріп келген Яс өзінің туған ауылының мектебінде оқытушы болып істеген. Яс специалистке балалармен істеу бек қызықлы еді. Ама білімін арбатында да өстіруге ұмтылған Аксиев Ставропольдің политехникалық институтының черкесіктегі филиалының математика кафедрасына ассистент болып істеп бастайды. Ене сол елларда ол өзінің білімінің жетіспейтінін аңлайды. Сөйле жоғары оқу отанларға терен білімлі яса келеді. Ем олардың берген сұрауларына яуаплар үшін оқытушыға беркем терен білім керек деген оймайт, ол Қырғызстанның үкіметлік университетіне ел алады. Университеттің лабораториясында яуаплы құлықшы болып ұслей тұрғалай Аксиев диссертация жазады. Әлбетте, күндіз құлық еткен ясқа кеше білімін өстеру еңіл туылады. Ама өз ниетіне алалық, шыдамлық, ұйқысыз кешелер Анатолийді өз мұратына юқлаттылар. Диссертациясын етімісілі яқылап, ол физика, математикалық үлмілерінің кандидаты деген әлімілік дәрежеге тиісілетілген. Мен әзімді ойлансам, құтыладымды көремін. Недесен атамнақтан сөйлесем, айтпа бұляқпын, ол ән аруа демеді, мен яшауымда білген. Әмі алданды әзімді көректімін. Сөйле правительседі қолға темінті, әмі көп адамдарды растаман эсселер мен тұқынымды Аксиев екенімді. Сұрайдылар, сен Анатолий Захарович ұлтысыма деп. Айша десем, айтып бастайдылар, ол қаде ару адемеді, таң адемеді, намыслы адемеді деп. Сондан сын, өзім ерегімді көтерілінеді. Әм ойланып бастайсын. Сөйтіп адем қалғандан сын, анықтан ойлансалар, мұтпасалар, сол яшаудың манесі болма бұлақсы. Ноғай районының ең ярасық ауыларының бірі Қызылтоғай ауылында испытания ауылам ход каньом деп аталынған толы кинофильмнің сиомкалар барады. Бұйыл фильм қараушыларға немен қызықлы болайық ақында бізім хабарымыз. Испытания аулам ход каньом деген кинофильм шынты яшау. Адемлері олардың күнді дайқасатан мәселелері, әлігі заманның балалары, олардың қарасылары, кәрлері әм мұратлары, бірнеше арқадың айқасулары ақында. Бұ кино 2023 жылда испытания аулам деп Россияда кең прокатқа шыққан кинокомедиядың екінші кесегі. Айелмен қарама аталған комедия үстінен Россиядың, СНГ-дің, әм қарашай шеркеш республикадың яңы специалистлері бұр сөзбеді айтқанда көп мүлетлі команда құлық етеді. Фильмнің режиссерлары Зураб Капсергенов әм Магомед Алин Айманов. Мы, конечно же, постараемся, чтобы он был гораздо лучше, чем первая часть его. По поводу организации хочу сказать спасибо всему аулу, в котором мы снимаем в Қызылтоғай, еще и вот этому аулу Баралки, да, где икон Халк, ну, со всех аулов приходят, помогают с лошадьми, с реквизитом, ну, со всем тем, что нам нужно. Хочу огромное спасибо им сказать. У нас с организацией, в принципе, проблем нету. Весь съемочный процесс проходил как фейерверк. Если вы посмотрите на вот этот взрыв цветной, да, вот этот, который там, вы там не можете запомнить один, там, одного цвета. Все было интересно, все было очень хорошо. Каждый день какие-то новые ощущения, новые эмоции. Где-то, если даже и были сложности какие-то, то это тоже вот часть этого всего. Ну, поэтому так, чтобы конкретно что-то запомнилось, запоминается, знаете что, вот когда ты съемочный день отработал и уже едешь домой, и такая приятная усталость. Яслар, судан да я бы злап шықтым, зны боган. Біз селі съемкадымыз, біз суға түстік, біз тоңмаймыз, біз еркек ноғайларымыз, қатын ноғайларымыз. Мен кинода бас геройды ойнаймын. Ярайым саға кинода соғылмаға? Бек ярайды. Бұйыл проекті белгілі киноактерлар әм юмористлер. Юсуп Амаров Дагестаннан, әм Еділ Анарбаев Қазақстаннан, әм белгілі ерші Ислам Итляшев ойнадылар. Ноғай халқына жалынды сәлем, Қазақстаннан ыстық сәлем.
Енді Ноғай халқы өзімізбен бауырлас, тумалас халық болғаннан кейін маған осы Ноғайдың фильмінде ойнаған өте бір мәртебе, шынды айтсам. Маған ең бірінші рет ұсыныс түскен кезде осылай Ноғай халқынан Артур есімді осы фильмнің продюсері және автор-сценаристі, автор-идеясы және дәл қазіргі таңда режиссерді болып жұмыс істеп жүр. Сол кісі өзі тікелей хабарласып, осында елімізде жанұялық, яғни семейный фильм болады деп маған ұсыныс тастады. Сол жерде бір басында антагонист болып, артынан кейін жақсы кейіпкерге айналатын өзі түсіндіріп айтты, ұсыныс жасады, ойнайсың ба деп, иә дедім, мен бірден келістім, себебі мен үшін отбасылық кинолар, яғни жанұялық, семейный кинолар, ол әрине әрдайым жоғарғы деңгейде тұру керек, себебі отбасымен отырып бірге көруге, бала-шағаға беретін тәрбие, жаңағы. Кинода кімді ойнадыңыз? Мен осы кинода Қазбек дейтін адамның кейіпкерін ойнадым. Әлі ойнап жатырмын да. Сүйемкалар 30 күннің арасында бір күн тоқталмағандай бардырылды. Айтпағы актерлар әмбары сүйемкалы көп, әр күн таңда саат 5-тен алып, түн ортасына дейін істеділер. 2023 годта бірінші часты снима испытания ауылым деп сниматься етілген еді. Көп адамдарға ярады. Россияда үлкен прокатқа шықты. Ол кино көп кинотеатрлардан ерде көргізілді. Ол кинода Союз кинематографистов Карачаева Черкесия, оның тамадасы Артур Магометәлі Найманов грант еңгіп, үлкен грантовый конкурста участвовать еді. Фонд президентский грантовтан ақша алды. Сол кино ару болып, сау дүния көрсілгеннен соң бекер атылды. Сол киноға көре біздем да өзіміздің командамызда саздаваться етілінді. Кино снимат әт вирютада Ноғайлардың арасында, Қараша Шеркеш, Абазалардың, Орыслардың арасында. Даже российский газетадың несінде, рецензиясында новая поколение кинематографистов из Карачаева Черкесии, новая волна кавказского кино деген сөзлер айтылған, ол бек мақтану сөзлер. Рабет Кукова, Виктория Карпенко, соңғы хабарлар. Көп болмай қалемдасымыз Асан Найманов Ингуш Республикасының Назрань районының Плиева юртында орналасқан ата-бабаларымыздың 15-ші өмірде құрылған Борға қаш кешенесін йоқлап қайтты. Ноғайлардың аты саулай түрк дүниясына белгілі болған бұрынғы халық. Әуелде халқымыз Евразия кеңлігінде көшпелі яшау сүрген. Көплеген әлімлер өз құлықларында белгілегенше, әуелгі заманда ата-бабаларымыз Керу Кавказда ем оның тысында да яшағанлар. Мысалыға сөйлігі Керу Осетия ем Ингуш республикалары орналасқан ерлерде, орта өмірлерде Алтын Ордадың яз яйлауы орналасқан. Борға қаш деген кешене, борғаналар деген икон түрк ұруының атыман аталған. Олар Ноғай мырзалары, айтпа тиісілі бүгінлерде борғанлар Қырымда да кең белгілі. Мен осы Борға қаш естелігі ақында әлі көплеген өмірлердің тереңімен алып келетіған көплеген түрлі мүлетлі әлімлердің жазған кітапларында, заттарында оқып, өктем сүйтанем, амыне бұғын, мен жүрегім ек қабат, үш қабат үкен өктемлікке толды, дедесе мен Ингуш Республикасының жұртында орналасқан 15-ші өмірдегі сосын Борға қаш естелігін өзім, өк көзімін көріп, ұйқылағаныма бек өктем сүймін, ен сүйінемін. Неге десе, өз атларымен біз өктемсімесек, біздің балаларда білмес өз атты. Біз өзіміз білген білімімізді үйретпейік, біз өсіп бара жатқан жас арқаларға, жас балаларға. Әуелгісін білмегеннің келешегі жоқ дейді Ноғайлар. Сөйткен заманда мына заттар біздің халқымыздың бұрынғысы. Қыралымыздың басшысы бұл жылды әйел жылы деп белгілеген. Сондай әлде біз Ноғай әйелдер ақында рубрикамызды бардырып, Қызыл Юрт ауылының есенейлердің әйелінде болдық.
Межиттің қызы Кулизар Есенеевадың татым айелі юртымызда икон өрмет әмсі тапқан. Қысқай қылы яшауының 62 елін педагогикалық әрекетіне яс өспірді тербиялауға бағысылған. Аттуяғын тай басар дегенше, сыйлы яс иконымыздың келіні Насыпхан әм немересі Милана оқытушылар. Әлігі заманда Насыпхан қызыл юрт орта мектепті етекшілейді. Сүйткенде бұ айелді Алат-Аладың берген әмірі мен үш арқа оқытушылар. Кулизар Межитовнаға дайымды сұлыплы балалар түседілердей танеділер оның янында слеп келген яс оқытушылар. Ама сұлып бөтінді оқыту сұлыбы Кулизар Есенеевадың өзінде. Ол ар баладың ойыман, қарасыман, санаса танеді. Әм қайсының да ақыл өлшемін өстіруге ұмтылған. Мен 62 ел құлық еткемен. Бір мұна ауырғанда өзі шықтым. Мен үш түрлі затты да жұрсталғама. Қайты бұлсы, пионер вазатая, единица берілді. Но балалар аз бармаға керек көтері ерге. Ондан худырысын самодеятеліміз. О менден ауылдан мен әкеп грамата амай бір күнде кеге еқпан. Онда жұрсы көмен. И классында жұрсталғама. Үш жөнде на контингент жоқ, директорларға тыңлап, бір күн әдіп айтқа жоқ па. Еттенен Аллах, и сол еткелігім, игілігіме келді, Савезге езім-езім айтама, сау осын Савез, мағамына да қылып пенсия берген, разыман деп. Бұнлерді Кулизар Айейдің аз бары балалардың шаушуына күлкісіне топ толы. Оларға қарап, қысқай ақлы сыңар бала медигім ялғыз еді. Құдайға шүкір әнді әулетлері өзіне еткен. Олымның яшауында дірегі бар. Мен әнді тыныш пан дейді қуанышын ясырмай Кулизар Есенеева. Кулизар олына ата орнада, ана орнада болып, ялғыз қарау берген, тербиялаған. Эдуардқа әр кісіде болмады ісілі ең игі қасиетлерді сыңдырып кеплеген. Әр кісі анасын сыйлап білген әулет, пішесімен бір тіл тапқан әр, балаларына басы болған ата, енлерін ерге көкке салмай сүйген атай. Эдуард Есенеев көплеген еллар ішкі сілер органларында сілеген. Ол полициядың тамада лейтенанты, іс ветераны, соғыслар ветераны болады. Икон өктемлік пен анасы оның медальлерін, сы белгілерін құрыжында сақлайды. 21 ел службасын тұтырып, надай медальлерді алып, құлық өтті. Менім айтқанымды ерге түсірмейді. Сөйледі құлықта, мама қайтесін, еруін қайтеді, аяқларын қайдейді. Мен барсам, бәлнесі әкетекпен деп тұрады, но мен бәлнесі қарт болымын, ұнамаймын. Сіз оны ялғыз өстірдіңіз, ата да, ана да орына болдыңыз? Болдым, үйді де салдым, ялғыз аман, араға үйді, ана үйкөнеді. Омайным айтқанымды етіп, кеше яслар бір яқа әкетсе, мен баратаным шырақы жоқ ауылда. Мамау, не ару келдің, мен нардан шығалмай тұратаным, сен сақлайтаныңды білемен деп, менім айтқанымды етіп тұрған. И соңнан келсе, ұруғын еттірмей, бүргін мен баламды ұқлатқа жоқ бар. Маға құлық еткен ерінен благодарная письмо үш керем кегеледі біреуін жиғаман анаған за такое воспитание деп айтып. Бір замечание алмай, іследі 21 ел милицияда сөйлі құлық етеді фирма Черкесікте. Не шашсаң, соны орарсын дейді халықта. Солды да сыңар әулетін тура елға салып, тезісілі тербия беріп, құлығына янын болған көшін беріп яшыған Кулизар Есенеевадың қартылығы тынышылы. Яс заманда көп затты шыдамаға күш табылады. Ама қартылықта әр адемге де тынышылық ем рахатлық керек.
келінің аяғынан дейді халықта. Бұ айелге келінлерін асыпқан қайырлы аяғыман кірген. Бармағынан бал тамған ясқысқа аяқлы қосағыман бірге насыплен берекетлі айелді тұзып білгенлер. Игі келін қайнанадың таяғынан дегенше насыпқан оның елін алып барады. 25 ел Насыпқан Есенеева оқытушылық тармағында. Соңғы 9 елді ол Қызыл Юрт орта мектепті етекшілейді. Мен әйелге түскенлі 25 ел болды. 1998 елда түскемен. Оқуымден де құтылғай оғым. Міне яңы бір ебірек шайғанда түстім. Мені бек ісі көрділер, бауырларына бастылар. Мен қосылған қосағым әйелде бір бала. Сонан себеп анам, қайнанам мені бек бауырына басты, сүйді. Өзі оқытушы болғанына, оқытушы келіні болғанына да бек раз болды. Әше мен өзімде басылаңғыш класслардың оқытушысыман. Ол да қайнанамда басылаңғыш класслардың оқытушысы. Маға бек көп ярдам етті. Басында қолқа мен қолқа түсіп, мен келгенде қолқа шыққаман. Файруз Магомедовна мен қолқа алды. Соныман міне мама да маға бек көп ярдам етті басылған заманымда. Яңы педколледжді, педучилищеді құтылып келгенім. Онадың опыты дәнесте көп икон. Мемесімде урогынға бегару чатель назырленді бармаға керексінде вайта танет. Ар бір дерске. Ар бір дерске ару етіп, азырленіп, ар бір айтяқ сөзіңді, балаларға айтяқ сөзіңді ойланып, соза сүйтіп азырленіп барсаң, бір заттан да қорқақ тұсын, көтіре дерсілеріңді әлемет болып өзәқ, ем балаларға да керек бермей керек ақылды бериксін, бермей керек білімді бериксін деп мен үйретіп тұратан еді әр заманда да. Көп керем әше өзіне обращаться етіп тұрғамын, бір ерінде науын қайтып етейім, анерін қайтып етейім деп, не десең оңадың опыты солыбой көн әше. Көп тура йолларға салған мені. Рабят Кокова, Виктория Карпенко, соңғы хабарлар. Алдыда Күнәлі ақында қысқа білдіру мен сізбен амандасамын, яқшылықпен қалыңыз. Ермалтыншы сартан бізді Қарашайша Кеш Республикасында шуақлы күл. Черкес қаласында кеш ауада 16 градус, күндіз ауада 34 градусқа дейін ісілік. Ноғай районында да шуақлы күн. Еркін Шақар поселогында кеше ауада 14 градус, күндіз ауада 30 градусқа дейін ісілік. Карачаево-Черкесия – наша малая родина, наш дом. Мы вдохновляемся ее прошлым. Гордимся настоящим. И уверены в ее будущем. Выбирайте будущее Карачаево-Черкесии вместе с «Единой Россией». Прогрессивная шкала налогов – это выгодно и справедливо. Богатые должны платить больше и обеспечивать социальные расходы бюджета. Освободим от налогов малоимущих. Справедливая Россия за правду и за тебя. Сила и мощь российского государства в его единстве, патриотизме и дружбе народов. Политическая партия «Гражданская платформа». Богатства России должны принадлежать народу. Да! Налоги богатым увеличить, бедных от налогов освободить. Да! ЖКХ должно быть в руках государства. Да!
Повышение пенсионного возраста отменить. Да. Государство должно учить, лечить и защищать. Да. Тогда КПРФ. Да. За КПРФ. За социализм. Сила и мощь российского государства в его единстве, патриотизме и дружбе народов. Политическая партия «Гражданская платформа». Несправедливая пенсионная реформа отнимает заслуженные права у наших граждан. Пора вернуть прежний пенсионный возраст. Справедливая Россия за правду и за тебя. ЛДПР – партия честных людей. Мы продолжаем традиции Жириновского. Мы знаем, что волнует людей. Честный план ЛДПР создан, чтобы отстаивать интересы населения. Заставим чиновников работать. Коррупционеров беспощадно сажать. И ЛДПР этого добьется.